сәлеметсіздер ме? Бүгін біз Батыс Қазақстан облысында Хадиша Бөкеев атындағы театрдамыз. Ал енді бірінші сұхбатымызды бастайық. Ал енді ең бірінші мен сұхбат алатын актерім ол Асылжан ағамыз. Ал Асылжан аға, сізге ең бірінші сұрағымызды қояйық. Сіз бүкіл ойнаған кейіпкерлеріңіз бір бөлмеге жинаса, қай кейіпкерді таңдар едіңіз және неліктен? Менің барлық ойнаған кейіпкерлерімді бір бөлмеге жинаса, мен Қос шебе қойылымдағы біз тұмсықпен сөйлесер едім. Не туралы болғанда, ол кейіпкер өте сондай құпия кейіпкер, ол өзінің істеген ісін өзі де білмейді. Өзі істеген ісін өзі де білмейді, оған жауап беру де білмейді. Не үшін, не мақсатпен істегенін де білмейді. Бірақ ақталу үшін бар жанын салады. Бір қызықты рөл. Сонымен неге деп сөйлесер едім? Неге сөйттің? Неге бұлай істегеніңді білмейсің бе? Сонда сен де бер жағынан онымен басқаша сөйлесер едім. Қай рөл өте жаныңызға жақын? Менің ең жаныма жақын рөлім Қысылғаннан қыз болдықтағы Жұмат деген клуб меңгерушісінің рөлі жаныма жақын. Өйткені ол комедия жанрындағы қойылым. Сондықтан сол менің жаныма келіңкірейді. Ойнауға да жеңіл. Жалпы сол жақын. Қай жанр жаныңызға өте жақын? Неліктен және де? Жанрдың жалпы өзіме жақыны негізі драма. Бірақ өзім комедияны да жақсы көрем. Себебі екеуі екі бөлек жанр. Сондықтан актер ретінде екі жанрда да ойнап көрген жақсы. Бір жақты қала бермей, екі жақты да көрген жақсы. Негізі жаныма өзімнің драма жақын. Көп рахмет сіздің жауабыңызға.